Қайырлы күн достар. Бүгін біз біреу үшін шешім қабылдамау жөнінде айтайын деп тұрмын. Себебі біз үйде отырып аламыз да туған туысқанымыздың өміріне, тағдырына араласып жатамыз, иә. Ол жайында шешім қабылдап жатамыз. Оның өмірін, тағдырын талқыға салып отырамыз. Бірақ ниетіміз түзу, ол адамның өмірін жақсарту. Ол ниетіміз дұрыс, дегенмен біреудің өміріне қол сұғу арқылы біз оның тағдырына балта шабады екенбіз. Шын мәнінде осыны білмей жатамыз. Бүгіннен бастап сіз осы күн, осы сағат, осы уақыттан бастап, жыл, айға нақтылап, осы күннен бастап сіз біреудің өміріне араласпауға өз-өзіңізге уәде беріңіз. Себебі өз-өзіңізге уәде беріп алмасаңыз, біреудің өміріне күнделікті араласып отырасыз. Сыртыңыздан бақылап алыңыз, мен біреудің өміріне араласып отырмын ба деп. Біреудің өміріне араласудың дұрыс емес екендігін айтып жіберейін. Біреудің өміріне араласу, ол адам мысалы бірдеңе жасамай жатыр ма, біз араласып кетіп жатамыз. Ол адам өзі келіп сұрамайынша, ол адамның өміріне, тағдырына араласпаңыз. Себебі Алла тағала бізге көптеген қиыншылықтарды жеңу, кедергілерді беру арқылы біздің мақсатымызға жетуге, бұл мақсат біздің мақсатымыз ба, бұл мақсат біздің мақсатымыз емес пе, біздің миссиямызға жету жолында осындай кедергілерді, сынақтарды беріп қояды екен. Осы кедергілерді бұзып жарып біз одан өте алатын болсақ, біздің нақты мақсатымыз. Сондықтан осы өміріміздегі миссиямызға жету үшін берілген кедергілерді бұзу барысында біз оны тағдырына жәнегі араласып кетеміз де, оның осы етаптан өтуіне кедергі боламыз ол адамның. Бауырларымыздың, қандай да бір туысқанымыздың өміріне араласып кетіп жатамыз. Мысалы, боксшы өзінің мақсатына жету барысында ол сол кедергілерді соққы алған кезінде, ол жеңіліс тапқан кезде, ол оны өзінің миссиясына жету мақсатындағы сабағы деп оны қабылдаса, ол нақты оның несі екен. Егер де ол соққы алған кезде ол тоқтатып, мен болды, жеңілдім деп қорқып қалатын болса, ол оның мақсаты емес екен. Сол сияқты өмірімізде де біздің де көптеген қиыншылықтар беріледі. Сол үшін біз бұдан шыңдалуымыз үшін бір-бірімізге кедергі жасамайық дегім келіп тұр. Құранда мәміл деген сүре бар, сонда айтылып кеткен екен, адамдарды біз қиыншылықпен бірге жараттық деп. Сондықтан Алла тағала бізге қиыншылықтарды мына өмірде жарып шықсын деген мақсатта беріледі екен. Қиыншылықтарды сол адамға бекерден бекер бермеген екен. Сол үшін біреудің өміріне қол сұқпайық. Егер де оның өміріне араласатын болсақ, бізге де сынақ береді, және ол адамға да сынақ береді. Біз басқа адамдардың сол этаптан өтуіне біз кедергімізді жасайды екенбіз. Егер де менің айтқан ақпараттарым ұнаған болса, маған тіркеліп және қоңыраушаны басып қойыңыз. Келесі сабақты жіберіп алмай көретін боласыз. Рахмет.